Армысыздар, Ербес телекомпаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айғожа, бүгін хабармызда. Как раз палатковый период был, да, мною было принято решение, потому что временно выдать. Кезекте тұрғандардың үйлеріне шенеуніктер қоныстанған. Ақолы әкімдігінің қызметкері тәртіпті кеңесте өз әрекетіне түсініктеме берді. Шідерті Астана трассасында 5 жылқыны қағып кетті. Павлодардың солтүстік батыс бөлігінің тұрғындары бүгін жарықсыз қалды. Душа любого города – это прежде всего его жители. Мария Мудряк демалысын отанында өткізіп, Ербес телекомпаниясы арқылы тұрғындарды қала күнімен құттықтады. Жаңалықтардың демеушісі Ақсу ферроқорытпа зауыты. Әлемдегі ең ірі ферроқорытпа өндіруші және жеткізуші. Ақол аудандағы экономиканың нақты секторы бөлімнің башысы. Бірғатар лауазымды тұлғаға мемлекеттік тұрғын үй қорынан баспананы заңсыз берген. Бұл ретте ешқандай келісімшар жасалмаған, және жалдық сомма төленбеген. Ал бұл үйлер әлеуметтік осал топ категориясы бойынша кезекте тұрғандарға арналған. Тәртіптік кеңес мүшелері өрескелі заң бұзушылықты майшаммен қарады. Ақол ауданында мемлекеттік тұрғын үй қорынан берілетін баспанаға 278 адам кезекте тұр. Ал 2023 жылдың 21 желтоқсанында тұрғын үй комиссиясының шешімінсіз және кезектен тыс баспаналардың мемлекеттік қызметшілерге берілу фактісі анықталған. Олардың қатарында аудан әкімінің орынбасары, жергілікті полиция басшысы мен оның орынбасары секілді басқа да лауазымды тұлғаларға 10-нан аса пәтер қызметтік ретінде ұсынылған. Дегенмен қағидалардың жоғарыда көрсетілген тармақтарын бұза отырып, 2024 жылдың 8 сәуірінде бөлім башысы Арау жеке дара өзінің шешімі негізінде Ақу ауданы Уәлиханов көшесіндегі тұрғын үй комиссиясы шешімінсіз Ақу ауданы төтенше жағдайлар басқармасының анықтаушысы Асаниновқа берген болатын. Сонымен қатар кезектен тыс баспанада тұрып келген мемлекеттік қызметкерлерге үйді жалға беру мерзімі аяқталса да оларды шығару бойынша еш шара қолданылмаған. Сонымен бірге олар жалдық соманы да мүлдем төлемеген. Бауыржан Аралов бұл ретте өз кінәсін мойындады. Көктемгі су тасқыны кезінде төтенше жағдай бөлімі қызметкері Асаинов кішкентай балалармен баспанасыз далада қалды. Бұрынғы пәтерінен қожайыны шығарып жіберген соң маған келді. Мен оған уақытша баспана ұсыну туралы шешім қабылдадым. Мен кінәмді мойындаймын. Нәтижесінде тәртіптік кеңес мүшелері бір ауыздан Бауыржан Араловқа қатысты қызметіне толық сәйкес еместігі туралы жаза қолдануға дауыс берді. Бибінұр Хамедқызы, Александр Колесников, Ербес телекомпаниясы. Павлодар облысында көк жөтел жұқтырғандар саны азаймай тұр. Шілде айынан бастап 9 тұрғыннан індет анықталған. Бұған қарамастан екпеден бас тартушылардың саны азаятын емес дейді мамандар. Өңірдегі эпидахуал туралы әріптесім баяндайды. Қазіргі таңда балаларды жұқпалы індеттерден сақтау шаралары күшейтілген тәртіпте жүргізіліп жатқанымен халық тарапынан белсенділік өте төмен дейді санэпид мамандары. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, өңірдегі балалардың тек 2% көк жөтелге қарсы толық екпе алған, қалған 98% үзілді кесілді бас тартып отыр. На сегодняшний день вакцинадан бас тарту үлкен мәселеге айналды. Індетті жұқтырған 62 бала еш себепсіз екпе жасатпаған. 18 бала денсаулығына байланысты бас тартса, 3 бала вакцинаның толық курсынан өтпеген. Бұл ретте екпе алған 4 баладан көк жөтел анықталды. Алайда оларда індет жеңіл өтеді. Көк жөтелге қарсы төтеп берудің жалғыз жолы вакцина дейді мамандар. Сонымен қатар қарапайым жөтел, жүрек айну, дене қызуын көтерілуі сынды симптомдар байқалса, үй жағдайында емделмес бұрын ауруханаға жүгінуге кеңес береді. Айта кетейін, жыл басынан облысымыздың 91 тұрғынынан көк жөтел анықталған. Бекбол Мырзахан, Герман Сасыновцев, Ербес телекомпаниясы. Екібастұз қаласының маңында қараусыз жүрген жылқылардың кесірінен жол көлік апаты орын алды. Трасса бойында жүрген 6 жылқыны көлік қаққан. Абырой болғанда ешкім зардап шекпеді. Оқиғаның мән-жайы әлеуметтік желі жаңалықтарында. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік орталығы. Реал жылжымайтын мүлік орталығы жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серігіңіз. Жол
жол-көлік оқиғасы 15-ші шілде күні Шідерті Астана бағытындағы республикалық маңызы бар тас жолдың 18-ші шақырымында түнгі уақытта болған. Лада Ларгус маркалы көлік трассада қараусыз жүрген 6 жылқыны қағып кеткен. Нәтижесінде өзге 2 авто жерде жатқан малға соғылып, жол-көлік оқиғасына ұшыраған. Жүргізушілер мен жолаушылар зардап шеккен жоқ. Қазіргі таңда қараусыз малдың иесі анықталуда, деп мәлімдеді облыстық полиция департаментінде. Иесіз жылқыға кез болған 3 көлікке келтірілген шығын көлемі есептелуде. Қала күнінде қандай әртістердің өнер көрсеткенін қалайсыздар? Ербестер компаниясының инстаграмдағы ресми аккаунтындағы сауалы 300-ден астам комментарий жинаған. Қайрош пен Әбдіжаппарды пойызбен әкелсеңіздер жақсы болар еді. Руки вверх! Еру тиін, Бейонс немесе Шакира келсін. Ал булочка атты ит өзіне қожайын іздейді. Күшік кезінен оны павлодар отбасылардың бірі асырап алған. Алайда 5 айдан кейін иелері белгілі жағдайға байланысты көшіп кетіп итті кері қайтарған. Ол өте мейірімді. Егер 4 аяқтылар арасынан жан серігіңізді іздесеңіз, булочканы осы нөмір арқылы таба аласыз. Павлодарлықтардың назарына Реал жылжымайтын мүлік орталығының мекенжайы ауысты. Енді оны Лермонтов көшесіндегі нөмір 93 бөлшек 2-ші үйден табасыздар. Жылжымайтын мүлік нарығындағы көшбасшы ребрендинг жасаған соң қызмет көрсету аясын кеңейтті. Енді бірқатар мәселені бір жерден шешуге болады. Жылжымайтын мүлікті жалға алу, сатып алу бөлімі, мүлікті бағалау, сәулет құрылыс жобалау, қолданысқа беру, жер телімдерін рәсімдеу, сақтандыру. Сонымен қатар онда отбасы банк кеңес беру орталығы мен нотариус та бар. Реал орталығы жылжымайтын мүлікке қатысты барлық сұраққа жауап беруге дайын. Барлықтарыңызды Лермонтов көшесі 93 бөлшек 2 мекен жайында күтеміз. Телефоны 62 60 65. Павлодардағы субұрқақтар мен бағдаршамдардың күтіміне қанша қаражат бөлінеді? Ол туралы шағын үзілістен кейін айтамыз. Қазір жарнама. Жолаушылар, бұл жарнамада мағына іздемей, Aviasales KZ-тен арзан әуе билеттерін іздеңіздер. Aviasales KZ. Арзан әуе билеттерін іздеу жүйесі. Енді достарыңды қала картасының өзінен табуға болады. Бір-біріңізге жақын жерде болсаңыз, кенеттен кездесуге болады. Жақындарыңыздың қазір қайда екенін білуге және эмоцияларыңмен бөлісуге болады. Вагис, достарың қала картасында. Жаз мезгілі үйлену тойының кезеңі. Осы орайда зергерлік бұйымдарға деген сұраныс арта түскен. Бұл туралы бизнес жаңалықтарында айдарымыздың жүргізушісі Дархан Бекішев айтады. Әріптес сөз өзінде. Рахмет, әріптес, армысыздар. 2024 жылы зергерлік бұйымдар және қол сағаттарының бағасы 5%-ға қымбаттаған. Бұл туралы Energyprom KZ мәлім етті. Бұл ретте маусымдық өсімде байқалған. Бір айда сырға сақиналар құны елімізде 0,4%-ға арта түскен. Егер нақты сақиналарға тоқталса, алтын зергерлік бұйымдары өткен жылмен салыстырғанда 3,3%-ға қымбаттай түскен. Айту керек, зергерлік бұйымдардың ерекше шарықтауы 2022 жылы тіркелген еді. Ол уақытта қымбаттау бірден 38,9% құраған еді. Содан бері динамика бәсеңдеген. Өзге жаңалықтарға көшсек. Мега сауда үйі сіздерді жаңа мекен жайда күтеді. Интерьеріңіздің жаңартқаны келсе, Естай көшесі 77-ге келіңіздер. Практик сауда үйінің астыңғы қабаты. Айтпақшы, Мегада 21-ші шілдеге дейін 0024 жүйесі бойынша бөліп төлеу ұсынылады. Анықтама телефоны 8-776-033-40-01. Ал Сити Центр сауда үйінде орналасқан Glassman бутигінде мектеп оқушылары киімдеріне деген арнайы ойнатылым. Мектеп формасын сатып алсаңыздар, әрбір 20 000 теңге үшін бағалы сыйлықтар ойнатылымына купон беріледі. Басты жүлде iPhone 15. Смартфон 1-ші тамыз күні ойнатылады. Мекенжайы Академик Сәтбаев 130 2-ші қабат. Дүкен таңғы 10-нан кешкі 8-ге дейін жұмыс жасайды.
үздік сән үлгісін таңдаңыз Style by Glassman. Жаздың ұмытылмас өтуін қалайсыздар ма? Онда Кинза дәмханасына асығыңыздар. Бұл жерде ең дәмді етпен керемет бас қосуларға арналған барлық жағдай жасалған. Аспаздың бірегей кәуаптары да нағыз гурмандардың өзін таң қалдырады. Катаев көшесі 24 бөлшек 1. Тапсырыс беру және жеткізу қызметі де ойластырылған. Телефон 8-701-916-59-52. Ал соңында валюта бағамына көз жүгіртсек. Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 475 теңге, евро 516 теңге, ал рубль 5 теңге 40 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде әріптес. Әріптес, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Павлодардағы бағдаршамдардың жаңартылуы мен жөндеуіне биыл 14 миллион теңгеден аса қаражат бөлінді. Бүгін коммуналшылар қаладағы аялдамалар мен субұрқақтар сияқты нысандардың күтімі қалай жүзеге асырылатыны жайлы айтты. Толығырақ қалдағы сюжетте. Қаладағы көліктердің жүрісін бағдаршамдар бақылайды. Арнайы құрылғылардың арқасында жол көлік оқиғаларының саны біршама төмен. Бағдаршам нысандарының күтіміне қатысты Қазтрансигнал компаниясымен келісім шарт жасалды. Бұл бағытта 14 миллион 147 мың теңге бөлінді. Күнделікті мердігерлік ұйым нысандарды тексеріп, қажет болған жағдайда жөндеу жұмыстарын орындайды. Бұдан бөлек коммуналшылар қаладағы аялдама павильондарының тазалығы мен күтіміне ерекше назар аударады. Коммунсервис мердігерлік ұйымы қираған мүлікті қысқа уақытта жөндеуге тырысады. Павлодардағы фонтандар да қалыс қалмады. Ветром надувает, естественно, они грязные фонтаны. А так все нормально, все фонтаны вроде бы везде работают и нормально. В целом устраивает. И санитарное состояние его и чистое, и никогда не видел, чтобы он в нерабочем состоянии был. Красиво, конечно, очень даже. По-моему, сделали лучше, чем было, да? Жексенбіден дүйсенбіге дейін фонтандардың тостағандары арнайы көліктің көмегімен жуылып шайылады. Кей кездері плиткалары түсіп жатқан сәттері болады. Барлығын ретке келтіреді. Залалсыздандыру шарасы ұйымдастырылғаннан кейін таза су құйылады. Қала әкімдігінде тұрғындар қандай да бір олқылықтар анықтаған жағдайда 109 кол орталығына немесе әлеуметтік желідегі парақшаға жазуға болатынын еске салды. Айтмұхамбет Айғожа, Әсел Әскербекова, Александр Колесников, Ербис телекомпаниясы. Ербис телекомпаниясының тілшілері мен павлодарлықтар қаладағы коммуналдық мәселелерді қалт жібермейді. Көрермендер оларды бейне камераға түсіріп, біздің мобильді қосымшайдарына жіберді. Ендеше бірге көрейік. Мобильді қосымшаның демеушісі Павлодардағы ЭМИ зауыты. Ұсақ жанатын пештерді тікелей өндірушіден алыңыздар. Деревья около областного акимата. Самое сердце города. Это мира 7. Это ужасно. Ужасно, что творится. Вы посодействуете на это, который он сказал, который садил, он сказал, что мы будем все это делать, все траву рвать, все это бесполезно, все. Смотрите, что творится. Это ужас стихий, вообще беспредел. Смотрите, вон что, вообще еле не видать. Эта история повторяется каждый раз. Десятки больных людей, кто с сердцем, кто с чем, ждут рецепта. Одна медсестра на два участка. И каждый раз одно и то же. Это только в первой поликлинике вот этот бардак. Когда это прекратится, а? ЭМИ зауыты Павлодарда Эльбрус маркалы заманой ұзақ жанатын қазандықтардың жалғыз өндірушісі. Оларды кәсіби автоматтандырылған жабдықта жасайды. Барлық өнімдер жоғары сапа стандарттарына сәйкес келеді және сертификаттаудан өткен. 5 жылға дейін кепілдік беріледі. 15-тен 1000 киловаттқа дейінгі қазандықтар үйлерге де, коммерциялық мекендерге де жарамды. Олар бүкіл Қазақстан бойынша сұранысқа ие. Зауыттың жеке конструкторлық бөлімі бар. Онда болашақ өнімнің сызбалары жасалады. Маңызды сәт. Эльбрус қазандықтары үстеме бағасы сатылады.
сатылады. Сондықтан олар нарықтық құнынан 30% арзан. Өйткені барлық жеткізілімдер тікелей өндірушіден келеді. Егер сіз ұзақ жылдарға созылатын сапалы өнім алғыңыз келсе, Эмми зауытына хабарласыңыз. Олар орталық өнеркәсіп аймағы 230 үйде орналасқан. Толық кеңес алу үшін 8-708-306-17-18 немесе 660404 нөміріне хабарласыңыз. Е болмаса, pz.me.kz сайтынан біле аласыз. Қазақстан халық партиясының Павлодар облыстық филиалы «Таза Қазақстан» акциясына өз үлесін қосты. Бұл ретте партиялықтар Усолка мөлтек ауданында қала тұрғындарын тазалыққа шақыратын қалқан орнатты. Усолка өзері жанда демалатындар саны жазғы уақытта күрт артады. Сол себепті партиялықтар бұл орынды кездей соқтандамаған. Демалушылардың тазалық туралы ұғымын бекіту үшін осындай қалқан орнатуды шешкен. Партия мұндай акцияларды алғаш рет өткізіп отырған жоқ. Филиал экологиялық акцияны тұрақты түрде ұйымдастырады. Жақында ғана қарттар үйінің аумағын қоқыстан тазаладық. Біздің белсенділер Усолка мөлтек ауданын кездейсоқ таңдаған жоқ. Мұнда демалушылар өте көп. Партиялықтар павлодарлықтарды табиғат аясында демалғаннан кейін ондағы өсімдіктер мен жануарларға зиян тигізбеуге шақырады. Бұл ретте қоқысты өзіңмен бірге әкету әр адамның жауапкершілігінде болуы тиіс. Бибінұр Хамитқызы, Ербіс телекомпаниясы. Бүгін біз коммуналдық ақпар айдарында пәтерде үй жануарларын қалай ұстау ережесімен бөлісетін боламыз. Оларды сақтамасаңыз, айыппұл салынуы мүмкін. Дәстүрлі айдарымызға зер салайық. Заңға сәйкес, үй жануарларының өз құқықтары бар. Сәйкесінше, олардың сақталуы есіне тікелей байланысты. Ең алдымен төрт аяқтыларды баспанада ұстау үшін барлық талаптар сақталған жөн. Ит немесе мысық сырқаттанып қалса, онда қожайыны ем шарасын орындау керек. Аулада серуендеу кезінде жануар қараусыз қалмағаны шарт. Басқа жағдайда тәртіп сақшылары 36920 теңге көлемінде айыппұл салады. Ал жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Катаев 36 және 40 мекен жайындағы үйлер уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 17:00-ге дейін өтеді. Әлемдік опера жұлдызы Мария Мудряк павлодарлықтарды қала күнімен құттықтады. Әнші Италиядан өз отанына жазғы демалысын өткізуге келген. Ол павлодардағы оң өзгерістерді атап өтіп, туған қаласына тағы бір мәрте сүйіспеншілігін білдірді. Алдағы сюжетте толығырақ. Мария Мудряк бала кезінен Италияда тұрады. Алайда опера әншісі павлодар жүрегіне жақын қала екенін үнем айтады. Мұнда оның жақындары, достары мен ата-анасы тұрады. Сондықтан әлемдік жұлдыз әр демалысында осында келуді әдетке айналдырған. Ол сүйікті қаласындағы өзгерістерге қатты қуанатынын жеткізді. Әсіресе қаланың басты сахнасының көрінісі ұнайтынын айтады. Мен қала орталығының жандана түскеніне өте қуаныштымын. Жағалау мен мұндағы гүлдер шыны менде өте әдемі. Мұнда барлық жағдай жасалған. Спорт, мәдениет жанданып, қала күннен күнге құлпыра түсуде. Сонымен қатар әлемдік жұлдыз жерлестерін алдағы сенбі күнгі қала күнімен құттықтады. Айтуынша, мұнда ең тамаша адамдар тұрады. Әр қаланың басты байлығы бұл оның тұрғындары. Сондықтан мен павлодарлықтарды шын жүректен қала күнімен құттықтап, жерлестеріме зор денсаулық, қуаныш пен бақытты сәттердің көп болғанын тілеймін. Мария Мудряктың демалысы аяқталуға жақын. Павлодарлық ару Италияға қайта оралады. Айтуынша, туған жеріндегі демалыстан кейін жаңа опералық маусымға шабытпен кірісетінін жеткізді. Альфия Омарова, Герман Сосновцев, Ирбис телекомпаниясы. Фанель Рафиков қазақстандық ММА рейтингісінде көш бастады. Біздің жерлесіміз 70 келі салмақта өнер көрсетуде. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Мама едет. Не волнуйся, дорогая, давай закажем пироги в пироговой лавке.
Какой вкусный пирог. Келин молодец. Экспресс автосервисы биіктігі шамамен 4 метрлік. Ресейлік, корейлік, қытайлік, европалық және жапондық өндірушілер, жолаушылар, коммерциялық көліктерге жөндеу және техникалық қызмет көрсету қызметтерін ұсынады. Шанақты бояу, дәнекерлеу жұмыстары, компьютерлік диагностика, жүріс бөлігін, қозғалтқыштарды қысқа мерзімде жөндеу, жылытқыштарды жууды орындайды. Дөңгелектердің геометриясын тексеру, дөңгелектерді орнату мен теңестіру. Автосервис өзге ұйымдарды келісімшарт негізінде жұмыс жасауға шақырады. Мекен жайы: Кіші айналма жолы 4/5. Байланыс телефоны: 8771-425-7002, 8771-475-7002. Павлодарлық маман 4 жылда бір рет өтетін бас ойындарда жұмыс істейді. Халықаралық FIBA санатындағы арбитр Евгений Михеев туған қаласына бірнеше күнге келіп, алдағы жоспарлармен бөлісті. Евгений Валерьевич, от лица всей своей команды, я желаю вам удачи на Олимпиаде и всего самого наилучшего вообще. Бүгін Евгений Михеев Бельгияға аттанады. FIBA-ның ең үздік 34-ші Олимпиада ойындарын тәртібін қадағалайды. Бұған дейін жерлесіміз Токиода төрелік еткен. Однозначно. Өткен олимпиададан тәжірибем бар, сол себептен қобалжу мүлдем жоқ. Париждегі ойындардың әділ өтуіне барымызды саламыз. Евгений Михеев мансабын 17 жасында бастаған, қалалық турнирлерде тер төккен төреші 5 жылдан кейін халықаралық дәрежеге қол жеткізген. Ол баскетболдан ең маңызды ойындарға төрелік еткен. Төреші болу өте қиын. Командалар, жанкерлер тарапынан сын айтылып жатады. Біз ешкімге жақтаса алмаймыз. Ал ойындарды бос уақытта үйде отырап қайталап қараймын. Олимпиаданың спортшылардан бөлек рефелер үшін маңыз өте зор. Михеев Токиода Жапония мен Франция арасындағы жартылай финалдың жеңімпазын анықтаған. Қазақстанның бокстан әйелдер құрамасы олимпиада ойындарына дайындықты пысықтау үшін Алматыдағы соңғы оқу-жаттығу жиынын бастап кетті. Айта кету керек, Парижде ел намысын қорғайтын үш аруымыз лицензияға ие болған еді. Боксшыларды дайындап, байрақты додаға апаратын бас бапкерлік тізгінде біздің жерлесіміз Марат Қырықбаев. Алматы облысындағы бұл кезеңде бапкерлер тактикалық және психологиялық бағытқа басымдық беруде. Қазіргі оқу жиында 28 боксшы болса, оның ішінде тек 3 спортшы ғана олимпиадаға қатысады. Лицензия егерлері Назым Қызайбай, Карина Ибрагимова және Валентина Хальзова. Екі дүркін әлем чемпионы Назым Қызайбай біздің көшбасшы, 48 келіден 50-ге ауысты. Қиын болса да лицензияны жеңіп алды. Олимпиада жолдамасы әр спортшы үшін арман, бапкерлер үшін де биік мақсат. Сондықтан маған артылған үмітті ақтауға тырысамын. Қазақстан құрамасының аға жаттықтырушысы болу мәртебе деп білемін. Еңбектенеміз. Тағы бір айта кетерлік жайт, Парижге әр салмақта жәрдемдесетін спортшылар да аттанады. Әйелдер командасы Францияға 21 шілде күні жолға шығады. Павлодарлық бапкерлер Европаның ең мықты деген жаттықтырушылардан білім алды. Грузия және Қырғызстан әріптестермен бірге жас мамандар IBU академиясында оқыды. Халықаралық биатлоннан кеңесінің сабақтары Щучинск қаласындағы олимпиадалық орталық базасында ұйымдастырылды. Германия, Австрия және Норвегия лекторлары тәжірибесімен бөлісті. Сонымен қатар медициналық, психологиялық және қауіпсіздік техникасы аясында семинарлар өткізілді. Бұдан бөлек, Астана қаласында футболдан жасөспірімдер арасындағы ел чемпионаты аяқталды. Павлодарлық Ертіс олимпиадалық спорт мектебі 2011 жылғы өрендері біріншілікте қола жүлдеге ие болып, аяқтопшыларымыз жекелей марапаттарды жеңіп алды. Ертіс 2011 командасы бір жыл бойы Қазақстан чемпионатына мықты дайындық жүргізді. Бұл топтық кезеңде жақсы байқалды. Павлодарлықтар Ақтөбе, Петропавл және Қарағанды командалармен шеберлік байқасты. Барлық кездесулерде тәртіп пен сапалы шабуыл арқасында 3-0 есептермен сенімді жеңістерге қол жеткізді. Осылайша өз тобынан 9 ұпаймен плей-оффқа шығады. Алайда алаң иелеріне кез болып, күтпеген жерде жеңіліс табады. Астана бізге 3 жауапсыз гол салған. Нәтижесінде қола медаль үшін таласқа түседі. Қарсылас Тараздан еді. Таразбен ойын өте қиын болды. Біз бірінші таймда 2-0 жеңіп, сосын бірінші тайм соңында бір гол соқтық. Содан кейін біз уақыт бойынша жеңдік.
екіде бір. Қатемен жұмыстар өте көп. Бізде защитниктарын қателіктер өте көп болды. Және біздің екі нападайшыз бар, сол екі моменті соқпай қалды. Павлодарлық өрендер үшін қола жүлде ел чемпионатындағы ең жоғары көрсеткіш. Өткен жылы нәтиже жаман болғандықтан өз-өзімізге жігер беріп барымызды салдық дейді аяқ топшылар. Өткен жылда 6-шы орын алып қалдық. Сосын мотивация бізде болған. Ендігі жылға қандайды бірінші, екінші, үшінші орын алуға. Біз енді бұл жылда алдық үшінші орын. Тактика, тренерлер бізге көмектесті, схемаларды айтты, қалай істеуге, солай. Ертіс 2011 әзірге кестеге сай жаттығы жүргізуде. Өкінішке орай жоспарда келер жылға дейін маңызды турнирлер жоқтың қасы. Дарынды жас өспірімдерге чемпионаттан тыс жарыстар ауадай қажет. Павлодарлық былғары қолғап шеберлері ел чемпионатының алтын медалін еншіледі. Дүбірлі дода Астана қаласында өз мәресіне жетті. Жарысқа 350 спортшы қатысқан. Павлодар облысының намысын 12 боксшы қорғап, барлығы алтынмен қапталды. Ортақ командалық есепте жерлестерімізді ешкім қуып жете алмады. Ал бұдан бөлек, аймағымыздың жүзу шеберлері Қазақстан чемпионатына қатысып үлгерді. Бірнеше спортшымыз жүлделі орындарға ие болды. Жас спортшы Олег әкесіне қарап ой түзеп чемпион болу дармандайды. Бұл ретте әкесі оның спорттық мансабында оны елеулі үлес қосуда. Мәселен, Олег Көкшетауда ешкімге дес бермеді. 2013 жылғылар арасында оған ешкім тең келмеді. Болашағынан үлкен үміт күтеміз. Тіпті әлемдік рекордтарды жаңартуымыз да мүмкін. Келесі жарыс Екібастұз қаласында өтпек, кезекті белесті бағындыру үшін дайындық жұмыстар қарқынды жүруде. Павлодар құрамасы сайыстың басты фавориттері болып саналады. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі күннің маңызды деген ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа. Жақсы күндерде, жол қанша.